Мутацияланған коронавирус балаларға үйір. Осылай деген Алматының бас санитар дәрігері оқушыларды 4-90-да да қашықтан оқыту туралы қаулы шығарды. Мектептерде тек кезекші сыныптар жұмыс істейді. Онда да әр сыныптағы оқушы саны 15-тен аспауы керек. Әрі бұл талап тек бастау және мектепті бітіруші сыныптарға қатысты. Ал жасыл аймақтағы өңірлерде каникул біткен соң оқушылар партаға қайта оралатын болды. Өзгеріске ұшыраған вирус алматылық кішкентайлар арасында тез тарап мамандарды алаңдатып отыр. Әсіресе соңғы апталарда COVID-19-бен тіркелген бала еселеп көбейген. Былтыр жарты жылдың ішінде бұл індетпен 281 оқушы тіркелсе, биыл 3 айдың ішінде дертті 1500-ға тарта бала жұқтырып алыпты. Сондықтан Алматыдағы ұл-қыздар мектепке оралмайтын болды. Қызыл аймақта қабылданған жаңа қаулыға сәйкес 4-90-да тек кезекші сыныптар жұмыс істейді. Ата-аналардың өтініші бойынша оқушы саны 15 адамға дейін, бірден 5-ші сыныпқа дейін 9-ші және 11-ші сыныптар оқушыларына кезекші сыныптарға рұқсат беру туралы шешім шығарылды. Бұл талап тек мемлекеттік емес, жекеменшік мектептерге де қатысты. Кеше індет өршіп тұрған Нұр-Сұлтан қаласында да 4-90-да оқушыларды онлайн оқыту туралы шешім қабылданған болатын. Мұнда мектеп бітіруші түлектер ғана партаға оралады. Ал жасыл аймақтағы өңірлерде жағдай басқаша. Мәселен, солтүстік Қазақстан облысында бейсенбіден бастап барлық сыныптағы ұл-қыздар мектепке бара бастайды. Айта кетейік, өңірдегі білім ордаларының басым бөлігі шағын, яғни білім алушы саны 300-ден аспайды. Мұндай мектептерде дәстүрлі оқыту жалғасады. Ал контингенті 300-ден асатын білім мекемелерінде аралас оқу форматы сақталады. Яғни пәндердің 30% онлайн оқытылады. Мынандай пәндер ол алгебра, геометрия, физика, химия, биология, география, Қазақстан тарихы, қазақ, орыс, шет тілдері сияқты негізгі пәндерінің 70% мектепте оқытылатын болады. Ал қалған 30% қашықтықтан оқытылатын болады. Қазір солтүстік Қазақстан облысы бойынша 8 оқушы және 5 мұғалім коронавируспен ауырып жатыр. Осыған байланысты 2 мектеп карантинге жабылған. Тек осы мекемелер әзірге қашықтан оқиды. Айта кетейік, соңғы тәулікте солтүстік Қазақстанда індетпен 25 науқас тіркелді. Мамандар өңір қауіптің сары деңгейіне өтсе, білім беру форматының аяқ асты өзгеруі мүмкін екенін ескертті. Нұргүл Нұрланқызы, Мұрат Шынасылов, КТК, Алматы.